Қоғамның қозғаушы күші қашанда жастар, сондықтан олардың әлеуметтік жағдайын жақсартып, жұмыспен қамту мемлекет алдындағы басты міндеттің бірі. Бұл бағытта аймақта 30 жоба іске асырылып жатыр. Облыс әкімінің орынбасары Шахмардан Баймановтың төрағалығымен өткен кеңесте жастар мәселесі жан-жақты сараланды. Аймақ халқының 30% жастардан тұрады. Бүгінгі буынның білім алып, бизнес бастамаларын қолдау жайы күн тәртібінен түскен емес. Оларды еңбекпен қамту мәселесі де ең өзекті тақырыптар тізбесінде тұр. Жыл басталғалы аймақта 56 бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өткізіліп, нәтижесінде мыңнан аса азамат тұрақты жұмысқа тартылған. Осы жылдың 1-90 қорытындысымен жастардың арасында жұмыссыздық 3-5% деңгейінде тұрақталуда. Жалпы алғанда жұмыспен қамтылған жастардың басым бөлігі көтерме және бөлшек саудада, білім беруде, өнеркәсіп, көлік және жинақтау, құрылыс, ауыл шаруашылығы және денсаулық сақтау салаларында. Жастарды жан-жақты қолдау мақсатында аймақта 30 жоба жүзеге асырылып жатыр. Әсіресе баспанамен қамту мәселесіне ерекше мән беріліп отыр. Мамыр айында Сыр жастары өңірлік тұрғын үй бағдарламасы бойынша 60 отбасы қоныс тойын тойлаған еді. Осынау игілікті іс одан әрі де жалғасады. Жақын арада тағы да 40 жас отбасыға пәтер кілттері табысталмақ. Атап өту керек, есепті кезеңде бағдарламаға қатысқан 471 жастың 415-іне отбасы банкінен төлем қабілетін растау үшін жолдама берілген, яғни сұраныс бар. Статистикаға сүйінсе, қазір өңірдегі нет санатындағы жастардың үлесі 7,5% құрайды. Бұл бағытта мүдделі уәкілетті органдар мен жастар ресурстық орталықтарының жұмысын күшейту керек, деді облыс әкімінің орынбасары. Сондай-ақ ол жастар мәселесіне байланысты өңірлік жол картасын әзірлеуді ұсынды. Жол картасын шұғыл түрде осы бір аптан көлемінде дайындайық. Керек болса, тағы да осындай жұмысшы тобын құрып, сол жерде бір обсуждение жасайық, бүкіл жастар ұйымдарын қатыстырайық, олардың ой-пікірлерін тыңдайық. Мемлекет тарапынан үлкен қолдаулар болып жатыр. Сол жерде біз қалай сол қолдауларды дұрыс пайдалануымыз керек та? Жиында жастар арасындағы құқық бұзушылықты азайту, суицидтің алдын алу, кәсіптік білім беру ұйымдарындағы ұйымдардың жұмысын күшейту тапсырылды. Шакизат Жалғасқызы, Ғалымжан Қожахов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.